Қырғызстанда да бюджет тапшылығы қалыптасқан. Сондықтан билік қаржыны үнемдеуге кірісті. Мәселен, биыл ел аумағында жаңа мектептер салынбайды, өйткені қолдағы бар қаражат білім ошақтарын жөндеуге ғана жетеді. Салдарынан мектептерде орын жетіспеушілігі байқалады. Құрылысы басталған мектептерді аяқтап, кезекте тұрған білім ошақтарын күрделі жөндеуден өткізу үшін шамамен 7 миллиард сом, яғни 100 миллион долларға жет. Ал республикалық бюджеттің тапшылығы 300 миллионға таяп қалған. Қаржының жоқтығынан жаңа мектептер салынбай жатыр. Салдарынан мектептерде орын жетіспеушілігі байқалады. Оған қоса білім ошақтарының құрылысы дұрыс жоспарланбай, жағдайды одан әрі ушықтырды. По нашему мнению, такая ситуация. Құрылыс жұмыстары бірнеше жылға созылып, бөлінген қаражаттың тиімсіз игерілуі осындай жағдайға кеп соқты. Құрылысы басталған ғимараттарды аяқтамай, жаңа нысандарды бастап кеткен деректер де бар. Үкімет ұзақ жылдар бойы құрылысы аяқталмаған немесе жөндеу жұмыстары бітпеген 192 нысанды нысанаға алып, шаруаны ширатуға кіріспек. Бірақ әзірге қаржы министрлігі осынау қиын қыстау кезеңде қомақты соманы беруге мүмкіндігі бар жоғын ашып айтпады. Ақша бөлінгеннің өзінде оның мақсатты игерілуі маңызды. Өйткені парламент депутаттарының айтуынша, ел астанасында қаражат тиімсіз жұмсалған. Город Бишкек является центром притяжения по экономическим и другим мотивам. Экономикалық және басқа да жағдайға байланысты Бишкекке көшіп келіп жатқан адамдар көп. Сол себепті қалада балабақша мен мектепке деген сұраныс жыл сайын артып барады. Оған қоса бюджетте жаңа мектептер мен балабақша құрылысына қаражат көзделмеген. Сөйтіп жоспарлау саласындағы кемшіліктер өзекті мәселеге айналып отыр. Менің ойымша, осының бәрі сауатты мемлекеттік саясаттың болмауына. Сонымен қатар білім беру саласында білікті мамандардың жетіспеушілігі байқалады. Мемлекет тарапынан қабылданып жатқан шараларға қарамастан, жастар мұғалім мамандығын қош көрмейді. Айта кетейік, өткен жылы ел аумағында жаңадан салынып, күрделі жөндеуден өткен 77 мектеп болса, оның 54-і шетелдіктерге ірі алтын кенішін сатудан түскен қаражат есебінен жүргізілді. Қазір мемлекеттің мүмкіндігі шектеулі және бюджетте артық ақша жоқ. Сондықтан алдағы уақытта Қырғызстанда жаңа мектептердің ашылуы екі талай. Талғатбек Абдығожай, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Қырғызстаннан.